Кайрымдылык турнир каламызда алгач рет өткөрүлдү. Ол Абай облусунун курулуна орай уюмдаштырылды. Жарыштын максаты кала менен облуска карасты бардык аудандарда футзалдын дамууна колдоо көрсөтүү. Сбор средств на Кайрымдылык болгон себеби аудандык балалар футбол мектептерин колдоого каражат жыйнау, ягъни бул кайрымдылык турнири. Бул футзалга назар аударууду билдирет. Өйткөнү биздин каламызда футзал бар, дамыган балалар футзалы бар. Шындыгында бизде типти кәсби футзал бар. Турнирге 6 команда катышты. Атап айтсак, журналисттер одагының Семей қаласы әкімдігі мен Жусан банк, Восток Семей, Восток Семей U17 демеушілер құрамасы мен құрамына шағын футболдан қазақстандық жұлдыздар енген Абай командасы бар. Өзіміздің коллектив болып, әрдайым осы футбол болсын, футзал болсын, әрдайым турнирлерге қатысамыз. Осындай турнирлерге балаларға арналған турнирлерге бізде енді қалада қазір өте жақсы дамып жатыр. Әрдайым осындай шаралар өткізіп жатсақ, өте қуанышты боламыз. Айта кету керек, турнир арена көп атқарымды мәдени спорт кешенінде өтті. Бүгінде еліміздің құрама командасы мен жетекші клубтарда ойнайтын аягөздік футболшылар туған жерінде ойнауға дайын екендіктерін айтып, футзалдың Абай облысында қарқынды дамып келе жатқанын айтты. Журналистермен осы акиматтың командасы бар, банктың командасы бар, солардың ішінде бір шағын турнир өткіземіз. Ол турнирдің қорытындысына, мысалы, біз жас балдарға ертең инвентар дейді, мысалы, доп, сол жаттығуға арналған заттарын алып береміз. Турнир өте жақсы деңгейде, мынандай аренада, мынандай арена Қазақстанда бірінші арена деп айтуға болады. Мындай арена әр облыста жоқ. Әр ойын бір таймда 10 минуттан өтті. Жолдастық турнир болғандықтан мұнда жеңген немесе жеңілгендер жоқ. Қатысушылар бұқаралық спорттың дамуына қолдау жасай отырып, жақсы ойын көрсетті. Рүстем Қайратұлы, Бақыткүл Қазиев, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.